Ақтөбеде жолды уақытша жабуға арналған құрылғы екі көлікті зақымдады. Болар техникасының кесірінен шығынға баттық дейді көлік иелері. Енді жұрт сотқа жүгінбек. Бұл мәселеге жауапты ұйым өкілдері не дейді? Тараптардың пікірін тілшіміз тыңдап қайтты. Жерден көтеріліп жолды жабатын темір құрылғыдан зардап шеккендердің бірі Райс Насаров. Көлігімен 101-ші атқыштар бригадасы көшесінен Әбілқайыр хан даңғылына өтпек болған кезде болырт кенеттен іске қосылған. Салдарынан көліктің қозғалтқышы бұзылып, іші түтіндей бастапты. Зақым келген сәтті таспаға түсіріп алған. Время было без 10:08:19:50. Кенеттен болған оқиғадан Райстың денсаулығына да зақым келген. Дәрігерлер оның миы шайқалғанын айтыпты. Енді жәбірленуші келтірілген шығынды өтету үшін жауаптыларды сотқа бермек. Я должен доказать свою как правоту. Мен өзімнің дәлелдерімді келтіріп, құқығымды қорғауым керек. Яғни құрылғының уақытынан бұрын ашылып көтерілгенін көрсетуім тиіс. Ол үшін маған бейнебақылау жүйесіне түскен таспаларды алуым қажет. Әзірге ол қолыма тие қойған жоқ. Бірақ жауаптылар жазалану үшін осы істі соңына дейін жеткізуге ниеттімін. Мына жол көлік апаты болғаннан бері біздің жанұямызға көптеген шығындар болып жатыр. Бала күтіміне байланысты үйде отырмын. Жолдасымның негізгі жұмысы осы автокөлікпен байланысты. Таңертең кетеді, кешке дейін жүреді, табатын табысы осы көлікке. Бір жеттен бері үйде больничныйда отыр, ешқандай кіріс көзі жоқ. Бұл жағдайдан жауаптылар да хабардар, бірақ орын алған оқиғаға қатысты айтар өз уәждерін заң жүзінде дәлелдемек. Себебі бұл мәселеге бірнеше фактор әсер етуі мүмкін дейді. Алайда соңғы екі аптада дәл осында екі жағдайдың орын алғанын мойындап отыр. Сондықтан жолды уақытша жабуға мүмкіндік беретін металл конструкцияларының жұмысын бақылауды күшейткен, істен шыққандарын жөндемек. Бұл қазір сессия мероприятие болып отыр, қарап отыр, оны қазір мында да айта алмаймын. Бұл болтырдың жұмысы, өзіміз қарап алып отырмыз. Сынған кездері өзіміз қарап бәрін жасатып отырмыз. Айта кетейік, болырттар қаланың 2-1 шағын көшесінде бюджет қаржысына орнатылған. Кешкі сағат 8-ден таңғы 6-ға дейін жолды жауып, сол маңдағы тұрғындардың еркін қозғалуына жағдай жасайды. Әнуарбек Мұртатайұлы, Болатбек Молдағалиев, Ақтөбе, Хабар 24.